Механикалық қозғалыс деп неге айтамыз? Механикалық қозғалыс деп неге айтамыз? Дененің немесе олардың бөліктерінің уақытқа өтуіне қарай басқа денелермен салыстырғандағы орнының өзгермеуі. Меніңше, осы жерде орнының өзгеруі деген болу керек еді. Орнының өзгеруі. Дененің басқа денеге қатысты уақытқа тәуелді де тыныштықта болуы жоқ. Молекуланың ретсіз бейберекет қозғалысы. Браун қозғалысқа ұқсайды деген мына С варианты ол механикалық қозғалыс емес. Д варианты дененің басқа денеге қатысты уақытқа тәуелді орын ауыстыруы. Міне. Осы дұрыс жауап болып есептеледі. Д варианты. Д варианты дұрыс жауап болып есептеледі. Дененің күнге қатысты уақытқа жоқ. Сұйық пен газ ішінде зат бөлшектерінің қозғалысы жоқ. Дененің кеңістік орнының санақ денелер ретінде алынған басқа денелерге қатысты уақыт бойынша өзгермеуі. Дәл осы өзгеруі деген болғанда жақсы болатын еді. Дененің кеңістік орнының санақ денелер ретінде алынған денелерге қатысты уақыт бойынша өзгерісі. Бұл дұрыс жауап болып есептеледі. Яғни бізде дұрыс жауап Д мен H болды.